2022 жылдың жиынтығы бойынша Қырғыстандың мамлекеттек қарызын төлігі рекордтығы 33 млрд 606 млн сом бөлінді. Бұл туралы финансы министерлегінен білдірет Веденстоны малыматына қарағанда төлімдердің ең көп төлімі түшкі қарызға туыра келген 22 млрд 113 млн сом. Бұл Қырғыстандың тарықындағы рекордтығы көрсеткіш күч болып есепті ички карыз боюнча төлөмдөр он бир миллиард төрт жүз токсон үч миллион сомду түздү министрликтин басма сөз кызматынан кошумчалашкандай мамлекеттик карызды төлөө республикалык бюджеттин эсебинен жүргүзүлдү